Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге Арай. Бүгін таңғы асқа өте дәмді ПП панкейки жасаймыз. Ең алдымен 2 жұмыртқаны, бананды блендерде езіп аламыз. Немесе блендерді қолданбай-ақ шанышқымен бананды езіп, венчикпен араластырсаңыз болады. Үстіне сүт, күріш ұнын, қопсытқыш қосып, тағы блендердің көмегімен еземіз. Егер сізде антипригарный таба болса, онда май жақпасаңыз болады. Мен сары маймен жағып шықтым. Видеодағыдай панкейктерді пісіріп шығамыз. Достар, каналымнан қандай ПП рецепттерді көргілеріңіз келеді, соны комментарийде жазуды ұмытпаңыздар. Таңғы асқа ПП панкейки дайын, тез дайындалады және калориясы аз. Көбінесе таңғы асқа осы панкейктерді жасағанды жақсы көремін. Астарыңыз дәмді болсын.